Инспектор Ерлан Нұрғалиевті өлтірген күдіктілердің үшеуі де ұсталды. Қарақшылық шабуыл. Алматыда ойынхана күзетшісін өлім шығып сабаған үш адам іздестірілуде. Біздің үйлеріміз центрде ғой тұрады. Оны ана шеткі үйлермен салыстырып, ақшамызды төмендетіп есептеген. Жеріміздің құнын да түсір жерген. Түркістанда 40 шақты отбасы баспаналарына берілетін өтемақыға келіспей отыр. Шығыс Қазақстанда ақтүтек боран салдарынан жүздеген көлік жолда қалды. Алматы Өскемен бағытындағы трассада кешеден бері адамдарды қар құрсауынан құтқару шаралары жүріп жатыр. Мен Берік Көшербай кешкі жаңалықтарда тарқатып айтамын. Тікелей эфирде ұлттық арна ақпараты, студияда Қымбат Досжан, кеш жарық. Бүгін елімізге Зимбабве республикасының президенті Эммерсон Мнангагва тұңғыш рет ресми сапармен келді. Қазақстанға атпасын бұрған мәртебелі мейманды ағордада елбасы Нұрсұлтан Назарбаев сән салтанатымен қарсы алды. Жалпы Зимбабве Африка құрлығында 20 жылдан бері батыстың санкциясынан көз ашпай келе жатқан мемлекет. Сондықтан былтырғана сайланған президент Эммерсон Мнангагва Орта Азия, Шығыс Европа елдерімен байланыс орнатуға мүдделі екенін айтты. Зимбабве президентінің Орта Азия мен Шығыс Еуропаға жасаған сапары 15 қаңтарда Беларусиядан басталған. Одан кейін Ресейге соғып, бүгін Қазақстанмен түйінделді. Зимбабве қазба байлықтарымен мақтанатын ел. Менделеев таблицасының 50 элементі бар, бірақ оны игеретін технология жоқ. Батыс елдері санкцияны қос-қостап салып тастаған. Былтырғы президент сайлауында жеңіске жеткен Эммерсон Мнангагва жағдайды түзеткісі келгенімен жуан елдердің бұл өңірге қызығушылығы жоқ көрінеді. Ресми шарадан соң президенттер жабық есік жағдайында келіссөздер жүргізді. Одан кейін журналистердің алдына шығып, баспасөз мәслихатын өткізді. Нұрсұлтан Назарбаев африкалық әріптесінің біздің елге жасаған тарихи сапарын ерекше атап өтті. Және түрлі салада байланыс орнатуға дайын екенін айтты. Бүгінгі кездесуде біз алдағы уақытта саяси диалогымызды жалғастырамыз, экономикалық сауда-саттықты кеңейтеміз деп келістік. Әрине, көрсеткіштер өте төмен. Қазақстан Африка аймағының экономикасын әлі енген жоқ. Оның себебі арақашықтық. Дей тұрғанмен, жекелеген салада байланыс орнатуға болады. Біздің елдердің ұқсастығы бар. Қазба байлықтың молшылығы мен ауыл шаруашылық саласындағы зор мүмкіндіктер. Міне, осы екі бағыт бойынша біз нақты шараларды қолға алуға тиіспіз. Зимбабве Африка құрлығында экономикасы тұралап қалған ел. Тұрғындарының 70% ауыл шаруашылық саласында еңбектенеді. Мұхит пен теңізге шығатын мүмкіндігі жоқ. Осыдан 40 жыл бұрын Ұлыбритания империясынан бөлініп, тәуелсіздік алғанымен әлі күнге дейін кедейліктен көз ашпай отыр. Жаңа президенттің ендігі мақсаты халықаралық байланыстарды орнатып, елге инвестиция тарту. Мен Қазақстанның осынша аз уақыттың ішінде жасаған қадамдарына, экономикалық әлеуетіне таң қалдым. Біз мұнда тәжірибе алуға келдік. Мұхит пен теңізге шығатын жолы болмаса да, Қазақстан Еуропа мен Азияның хабы болып отыр. Яғни Зимбабвеге де бұл жағын ойлау керек. Мен қазақстандық кәсіпкерлерді біздің елге келіп, өз ісін ашуға шақырамын. Қазба байлық болсын, ауыл шаруашылық саласы, өнеркәсіпке жаңа технология қажет. Осылайша Зимбабве мемлекеті батыстан күдерін үзіп, енді Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдермен байланысын күшейтпек. Дулат Жексенбайұлы, Қуаныш Әбуов, арнайы президент телерадио кешенінің көмегімен Қазақстан ұлттық телеарнасы. Өткен жылдың басты жетістігі қазатом өндірістің халықаралық IPO-ға шығуы. Одан түскені 451 миллион ақш доллары. Аталған қаржы ұлттық қорға аударылды. Жалпы алғанда группаның қарызы 1 триллион теңгеге дейін қысқарған. Мәселен, ішкі қарыз 3,12 миллиард долларға қысқарса, дебиторлық қарыз 331-ден 66 миллиардқа дейін азайды. Самұрық қазынаның таза табысы былтыр 37% өсіп 820 миллиард теңге болды. Басқосу барысында алдағы жылда атқарылар бірқатар жобаларда сөз болды. Соның ішінде мемлекет басшысының 5 әлеуметтік бастамасы аясында қолға алынған Сарыарқа газ құбырының құрылысы бар. Аталған жоба бойынша 1,7 миллион адам табиғи отынға қол жеткізбек. Тұтастай алғанда жыл бойында біраз жұмыс нәтижелі болды. Сонымен бірге биылғы жылы атқарылатын шаралар жеткілікті. Осы мәселелерді біз бүгін бірге
зерттеп, тиісті шешімдер қабылдауымыз қажет. Қарағанды облысындағы Охотзоопром мекемесінің инспекторы Ерлан Нұрғалиевті өлтірді деген күдіктілер қолға түсті. Бұл туралы бүгін Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі Алмас Садубаев айтты. Күдікті дегендердің үшеуі де Қызылорда қаласындағы жер үйлердің бірінде тығылып жатқан жерінен ұсталды. Қылмыс жасады деген бұл азаматтарға өткен аптада іздеу салынған, алайда олар тек бүгін ғана ұсталды. Бүгін полиция қызметкерлерінің арнайы жүргізген операциясы нәтижесінде Охотзоопром республикалық мемлекеттік кәсіпорнының инспекторы Ерлан Нұрғалиевті қызметтік міндетін атқару кезінде өлтірген үш күдікті ұсталды. Олар Қызылорда қаласындағы жеке үйлердің бірінде бой тасалаған, қазіргі уақытта айғақтарды жинауға бағытталған тергеу амалдары жүргізілуде. Үш күдікті де уақытша оқшаулау орнына қамалды, сотқа дейінгі тергеу жалғасуда. Қолға түскен күдіктілердің үшеуі де Қызылорда облысының тұрғындары. Қазір оларға қатысты қылмыстық іс қозғалды, тергеу жүріп жатыр. Күдіктілер кім? Олардың туған туыстары не дейді? Өңірден Ағырке Берікбек қызы. Үш күдікті қаладағы жеке үйлердің бірінде ұсталған облыстық полиция департаментінен мұнан басқа ресми ақпарат жоқ. Бірақ әлеуметтік желіде таралған хабарламада күдіктілердің аты жөні мен мекен жайы толық көрсетілген. Сол бойынша біз олардың үйіне барып көрдік. Оның біреуі қаларгесіндегі Абай ауылында, ал қалған екеуі облыс орталығында. Өкінішке орай екі үйде адам болмады, ал біреуінде, яғни бір күдіктінің көршісімен жолықтық. Мына ауылда шаруа қожалықтарында комбайн айдап сондай сезонный жұмыстарда істеп жүрген бала қыстай техника ремонттап, комбайн ремонттап, көктемде жер жыртуға, күздігінің егін жинауға қатысып жүрген бала ғой оны. Бұл күдікті 1984 жылы туған, 4 баласы бар, ата-анасымен бірге тұрған. Оқиға болғалы бері үйіне мүлдем келмеген. Қайтыс болған жігіттің отбасына, және ұжымына бүкіл қазақстандықтарын кешірім сұраймын. Және көңіл айтамын. Қайтейік, ойнақтап жүрген балам отбасты. Айта аламаймын, толқып тұрмын жырағым. Кешірім сұраймын халқымнан. Елім аман болсын, жұртым тыныш болсын. Ал қалған екі күдікті туралы әзірге толық мәлімет жоқ. Тергеу құпиялығына байланысты ол әзір жария етілмейді. Тек белгілісі оның біреуі 1984 жылы туған, екіншісі 1986 жылы дүниеге келген. Қызылордадан Ағырке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Бүгін Алматыда таңғы 5-тер шамасында үш ер адам букмекерлік кеңсенің күзетшісін қанжоса қылып сабап кеткен. Сабапқана кеткен жоқ, күзетіп отырған орталығының кассасын түгін қалдырмай тонаған. Беттерін бүркемелеген сұғанақ қолғылардың қарақшылық әрекеті бейне бақылау камерасына түсіп қалған. Тілшіміз Нұрлан Асқарұлының репортажы. Жұрттың жағасын ұстатқан жайсыз жағдай Абай даңғылы мен Сайын көшесінің қиылысындағы дәл осы букмекерлік орталықта болған. Қызметкерлердің айтуы бойынша дәл сол оқиғадан 40 минут бұрын бейтаныс жігіт келіп, осы жерден ақпарат жинап кеткен. Артынша темірмен қаруланған үш бұзақы келіп, екі қызметкерді аяусыз соққыға жығып, кассаны тонап кеткен. Бұл дерекке қатысты Әуезов аудандық полиция бөлімінде қылмыстық кодекстің 192-ші бабы 2-ші тармағы бойынша соталды тергеу амалдары басталды. Осы қылмысты ашуға бағытталған жедел тергеу іздестіру тобы құрылып, арнайы шаралар қолға алынған. Ал жергілікті тұрғындар бұл бірінші жағдай емес. Ойыннан ұтылып, ақырғы тиыннан айрылып, ашуға булыққандар күн сайын осылай төбелес шығарып, айдың күннің аманында бір-бірлеріне жұдырғала жүгіретінін айтады. Сондықтан осы сәтте таспаға басып алған кәсіпкер мезрап үреймен өмір сүреміз деп ағынан жарылды. Бұл ауданда мұндай жағдай жиі-жиі қайталанады. Адамға қарақшылық шабуыл жасап пәтер тонау. Мәселен, іргеде тұрған менің дүкеніме де бірнеше рет ұры түсті. Өкініштісі сол, олар ұсталғанымен әкімшілік жаза айыппұл төлеу арқылы құтылып кетеді. Сондықтан баугеспелер үйреншіктесін қымсынбай қайта жалғастыра береді. Осы себепті оларға қатысты жазаны күшейту керек деп ойлаймын.
Ойынхананы күзетемін деп, ойда жоқта бетперде киген бұзақлардан оңбай таяқ жеген күзетші жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізілген. Қалалық денсаулық сақтау басқармасы науқастың өтінші бойынша оның жағдай туралы ақпарат бермеді. Ал сол кезде кассада отырып, үшінші қарақшының соққысынан жығылған қыздың жай-күйі бір қалыпты, психологиялық шок алған, бойжеткен дәрігерлердің көмегінен кейін үйіне жіберілген. Жалпы бұл мегаполистегі кезекті тонаушылықтың таспаға басылып қалған біреуі ғана екенін ескерте кеткен жөн. Осыдан жарты жыл бұрын Денис Тенге жасалған осындай қарақшылық шабуылдың соңы қайғылы жағдаймен аяқталған еді. Нұрлан Асқарұлы, Ерболат Әлібекұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ақтөбе облысында аудандық соттың қызметкері өзіне қол салып қайтыс болды. 58 жастағы хатшы әйел нашақордың туыстарынан істі сотқа жеткізбеу үшін сыйлық алған. Оны сәшкере болғаннан кейін сол күні өз үйінің жертөлесіне кіріп асылып қалған. Марқұмның туыстары мен таныстары болған жайға әлі сене алар емес. Марқұм Алға аудандық сотындағы ең тәжірибелі мамандардың бірі болған. Ол мұнда 25 жыл қызмет атқарыпты. Әріптестер мен таныстары ол туралы тек жақсы пікір айтады. Сот қызметкері аудан орталығындағы мына үйде тұрған. Марқұмның көршілері болған жайды естігенде төбемізден жай түскендей болды дейді. Айтуларынша сотта істейтін көршілері адал, ақкөңіл жан болыпты. Оның пара алды дегеніне де сенгілері жоқ. Өте сондай мәдениетті, өте көргенді, үлкенді сыйлайтын адам болды. Жұмысын жақсы атқарып жүрді. Қауесет сияқты айтылғанда мен қауесет деп сенем, себебі бала ондайға баратын баланың түрі емес, ондайды істейтін бала емес. Сот қызметкерінің туыстары да қайғыдан қан жұтып отыр. Марқұмның артында жолдасы мен ол қызы қалды. Енесінің айтуынша соңғы кездері келіні жүрегі ауырып жүргенін айтып шағымданыпты. Жақсы болды, семьяда да бақытты болды. Жақсы болды, келін ұстады, келін қолында болды, жұмысына барып келеді. Бізге белгілісі, өткен жылдың соңында Алға аудандық ауруханасы 25 жастағы жігітті нашақорлықтан мәжбүрлі түрде емдеуге жіберу туралы сотқа өтініш түсірген. Жігіттің туыстары мәселені оңай шешу үшін хатшымен келіседі. Материалды бізге ішкі істер бөлімі жинап береді, сотқа тапсырамыз. Біздің атымыздан, больница атынан арыз болады. Мәжбүрлеп емдеу обязательно Алтайға деп мәжбүрлеп емдеуге арыз береміз сотқа. Сосын ар жағын сот өздері решать етеді. Нашақор жігіттің туыстары хатшының өзіне шаң сорғыш, ал судияға қымбат бағалы иіссу бермекші болған. Хатшы сыйлықты алған, ал судия одан бас тартқан. Нәтижесінде марқұм болған сот қызметкеріне қатысты қызмет бабын пайдалана отырып, жауапты мемлекеттік лауазымды атқаратын адам жасаған алаяқтық бабы бойынша іс қозғалған. Жақсы болу пәсте-пәсте, жаман болу бір нәрсе де. Оқиға болған. Айыптау актісі бар, қысқартылған нәрсе бар. Басқа мен ештеңе айта алмаймын. Ақтөбе облыстық соты таратқан ақпаратқа сәйкес, сот хатшысы алды деген шаңсорғыштың құны 23.890 теңге екені белгілі болды. Бұл қылмыстық іс Алға аудандық сотының қаулысымен айыпталушының қайтыс болуына байланысты тоқтатылған. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Қазақстанның келешегі өскелең ұрпақтың қолында. Сондықтан Сенат депутаттары биылғы жастар жылынан көп нәтиже күтіп отыр. Сенат төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев жастар жылын өткізуге байланысты депутаттық корпустың алдындағы жұмыстың негізгі бағыттарын белгілеп берген болатын. Индира Бегайдар жалғастырады. Заманның қалпы, базардың нарқы өзгерді. Елдің елдігі, ұлттың ертеңі таразыға тартылған тұста өскелең ұрпаққа артылған жауапкершілік жүгі ауыр. Олар қоғамның қозғаушы күші, мемлекеттің маңызды капиталы. 2019 жылды жастар жылы деп жариялағалы Сенат бұл бағытта жұмысты күшейте түсті. Кеңес пішкен тоң келте болмайды. Жастар ұйымдарының басшыларын жинап, алаңдатқан мәселелерін тыңдады. 7 февраля у нас алдағы 7 ақпанда Сенатта жастардың басын қосатын жиын өтеді. Онда проблемалар айтылып, жастар туралы заң талқыланады. Біз өз ұсыныстарымызды әзірлеп үкіметке жолдаймыз. Өйткені кемел елдің келешегі сіздердің қолдарыңызда. Бұл жұмыс Қарағанды облысында да белсенді жүргізіліп жатыр. Қарағанды құю машина зауытында да жастар көп. Солардың бірі Төрехан Еркінбекұлы. Маған бұл мамандық жалпы бала кезімнен ұнайды. Бүкіл зауыттар, фабрикалар барлығы жаңарып, модернизацияны өтіп жатқаннан кейін қазір көптеген бағдарламалар бар. Сондықтан жастар үшін егер техникалық мамандық таңдайтын болса, жұмыс табу оңай болады. Былтыр зауыт жаңғыру бағдарламасын аяқтады, алайда кадр тапшылығы сезілді. Сондықтан да дуальды оқыту бағдарламасы арқылы студенттерді дайындады. Қазір зауытта 806 адам жұмыс істейді, оның 40% өскелең ұрпақ.
кәсіпорының қарқыны жаман емес. Сондықтан тағы 150 маман қажет болады. Жалақы 150 мың теңгеден 300 мың теңгенің аралығында. Жастар жылы Қарағандыда қолдау, сенім, мүмкіндік деген ұранмен өтетін болады. Ең басты мәселе осы жұмысы жастардың тұрмысқа орналасу. Өңірде базарларда, сауда орындарында, теміржол вокзалында жұмыспен қамту орталықтары ашылып жатыр. Халық көп жүретін жерлерде орналасуы тегін емес. Екі қолға бір күрек таппай сенделгендер дәл осы жерлерге келе алады. Қарағанды облысында 291 мың жас бар. Оның экономикалық белсенділігінің 4-6% әзірге жұмыс жоқ. Дегенмен жастар жылынан күтетін үміт көп. Ең бастысы жалам флешмоб ұрандар емес, нақты нәтиже болады. Парламенттің жоғары палатасы еліміздің ертеңі үшін бейжай қарамайтын жастарды 7 ақпан күні сенатқа шақырады. Бүкпесіз ой, ашық пікір, озық идея сол жерде айтылады. Өйткені қазіргі жастар кешегінің көзімен емес, бүгінгінің бейгінен қарайды. Индира Бегайдар, Олжас Берікбаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Биыл Павлодар облысындағы шағын қала Ақсуда агроөндірістік индустриалды аймақ құрылады. Ол үшін 1000 гектар жер бөлінді. Енді бұл аумақта қайта өңдеумен айналысатын ірі кәсіпорындар салу жоспарланып отыр. Агропарк шеңберінде жұмыс істеуге қазірдің өзінде 6 кәсіпорын ниет білдірген. Себебі бұл жерде бизнесті дамытуға қолайлы жағдай бар. Мәселен, электр энергиясының қазіргі құны әр киловаттына 17 теңге болса, индустриалды аймақ инвесторлары үшін 8-9 теңге. Жылу мен су жүйесі кәріз тарту тегін. Агропарк площадь земельного участка 1000 гектаров. Агропарктың өзі 1000 гектар аумақты қамтыса, одан бөлек 145 гектар жерді индустриалды аймаққа беріп отырмыз. Әлеуетті инвесторлар келіп жатыр. Мысалы, Қытай компаниясы қант қызылшасын өндейтін зауыт салмақ. Бұндай кәсіпорын облыс үшін өте қажет. Қазір құжаттарын қарап жатырмыз. Астанада коммуналдық тарифтер төмендеді. Нақтылайтын болсақ, ел ордалықтар жаңа жылдың алғашқы айынан бастап, электр қуатының 1 киловатт сағатына 10 теңге 33 тиын төлей бастады. Яғни шамамен 10% арзандаған. Жылумен жабдықтаудың бағасы да 10% төмендеген. Тұрғындар үшін биыл жылудың 1 гигакалория бағасы 2074 теңге 81 тиын, ал судың 1 текше метрі былтыр 41 теңге 26 тиын болса, қазір 37 теңге 13 тиын. Қатты тұрмыстық қалдықтарға келер болсақ, абаттандырылған сектор үшін 8 жылдан бергі тариф бір адамға 252 теңге болса, қазір 246 теңге. Сонымен қатар жеке сектор үшін бір адамға арналған тариф 14 теңгеге арзандады. Яғни бұл ретте тариф 5%-ға төмендеді. Түркістан қаласында өтемақы төңірегіндегі дау әлі басылар емес. Бұзылуы тиіс тұрғын жайларының дұрыс бағаланбағанын алға тартқан тұрғындар баспаналарынан көшуге қарсылық танытып отыр. Әріптесім Ғани Қалмаханды тыңдайық. Көлемі 160 шаршы метр болатын мына үлкен үйде бүгінде 12 жан тұрады. Есік алдында тұрмыстық қажеттілік үшін салынған 3 бөлмелі баспанасы тағы бар. Иесінің айтуынша үлкен үй күйдірілген кірпіштен, ал шағын тұрақжай саманнан соғылған. Осындай айырма бола тұрса да, бағалаушы мекеме екі ғимаратты бірдей өлшеммен және ең төменгі бағамен есептеді деп күйінеді ол. Біздің үйлеріміз центрде ғой тұрады. Оны ана шеткі үйлермен салыстырып, ақшамызды төмендетіп есептеген. Жеріміздің құнын да түсір жерген и несінде. Қазір квадратный метр өзі рыночный цена 150 мың шығар, а біздікін 70 мыңнан есептеген. Гүлбахарды қосқанда 40 отбасының басындағы хал осы. Айтуларынша, бірінің жері, екіншісінің баспанасы, тағы бірінің қора қопсысына берілетін өтемақы дұрыс есептелмеген. Оның үстіне, кейінгі кездері шаһарда тұрғын үй бағасы күрт өсіп кетті. Мемлекеттің өтемақы үшін берген қаржысына үй сатып алу мүмкін болмай тұр. 5,5 миллион беріп тұр. Мен енді далаға шығып көргенде ол цинаға ешқандай үй келмейді. Ескі үй болса да сол ескі үйде келмейді ғой. Сыртқа шықсақ ескі үйде аламай жатыр ол цинамызға. Жерім өзі біздің Түркістанда 5 миллион, 6 миллион, 7 миллион. Жұрттың бәрін айтатын бұлар ескі үй ғой дейді. Біз ескі үй болсақ та өмір сүрдік сонда, сылап, сипап. Мен қайда барам, айтындаршы. Балашағам шүбіртіп, екі мүгедек қайда барамыз. Ең болмаса бір 15 миллион берсейші. Қала мұз қалалығында салып атыр ғой, соғанда кетіп атыр ғой, баламау. Мына елкаға да кетіп атыр ғой. Бүгінгі таңда Ясауи кесенесі төңірегіндегі бұзылуға жататын нысандардың 161-нің мүліктері түгел бағаланды. Оларға өтемақы беру үшін қазынадан 1 миллиард 907 миллион теңге бөлініп отыр.
біздің бағалаушы мекемеге келіспеген жағдайда кез келген азамат өзі кез келген жерден, ол Түркістаннан болам, ол Шымкенттен болам, ол Алматыдан болам, ол Астанадан болам, шақыртып өзі қарызын төлеп жатқан бағалатуға құқы бар. Бағалап жатқан жағдайда өзіңіз сол қанағаттанған жағдайда сотқа беруге құқылы. Бұл дауға енді нүктені тек сот қана қояды. Мүлікті бағалау компанияларының ұсынған есебінің дұрыстығына төрелік айтатында солар, сондай-ақ өтемақыға келіспеген азаматтардың ісі де заң арқылы шешіледі. Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Батыстағы Қазақстан-Ресей шекарасының Сырым өткізу бекетінде тағы да ұзын сонар көлік кептелісі пайда болды. Әлеуметтік желіде жүздеген көліктің тәуліктеп кезекте тұрғаны жайлы ақпарат тарады. Көлік жүргізушілері бұған тексеру кезінде жайбасарлық танытатын мемлекеттік кірістер департаментінің мамандарын кінәлайды. Ал құзырлы орган кептеліс себебін ауа райынан көріп отыр. Бұл мәселе осы шекара бекетінде маусым сайын қайталанып келеді. Бұған дейін қазан айында жүк көліктері бірнеше шақырымға созылған кезекте кептеліп қалған еді. Бекеттен тәулігіне 700 жүк көлігі өтеді. Ресейдегі жаңа жылдық мерекелерге байланысты осы Сырым бекетінде үлкен кептеліс пайда болды. Шамамен 100-150 көлік кезекте тұрып қалды. Бұған дейін ол жақтан жүргізушілер жолға шықпаған еді. Бір жағы ауа райының қолайсыздығы да әсер етті. Қазір мәселе шешілді. Құжат сканерлеуші маман санын 4-ке көбейттік. Әр көлікке 3-5 минут қана уақыт кетеді. Бұдан әрі қарай көретін материалдар легі мынадай. Ақ түтек боран салдарынан жүздеген көлік жолда қалды. Алматы Өскемен бағытындағы трассада кешеден бері адамдарды қар құрсауынан құтқару шаралары жүріп жатыр. Мен Берік Көшербай кешкі жаңалықтарда тарқатып айтамын. Батыс Қазақстан облысының бірнеше елді мекені қар құрсауында қалып отыр. Әсіресе Жәнібек ауданының 5 ауылы мен қыстақтарында жол жоқ. Республикалық маңыздағы тас жолдар да тазаланып үлгермей жатыр. Бұл мәселені мен Ардақ Мұратқызы зерделеп көрдім. Қазақтың тарихы қандай, Қазақта мемлекеттілік болды ма, жоқ па? Алмас қылыш тарихи фильмі Мәскеуде көрсетілді. Боран салдарынан тәулік бойы жолда тұрып қалған адамдардың барлығы құтқарылды. Бұған дейін хабарлағанымыздай Шығыс Қазақстан облысының Үржар ауданында жүздеген техника қар құрсауында қалған болатын. Көлік қозғалысының қиындағаны туралы хабар кеше түскенімен жолаушыларды құтқару операциясы бүгін ғана аяқталды. Абырой болғанда барлығы дін аман. Берік Көшербай тарқатады. Өскемен Алматы бағытындағы жолда жүздеген техниканың тұрып қалуына алғашқы 8 машина себепкер болған. Трассада қалған автокөліктерге арнайы қар тазалау техникасы көмекке келген. Алай-түлей боран кезінде жұмыс істеуде оңай болмапты. Сондай мезеттердің бірінде жол техникасы ортада тұрған машинаны айналып өтем деп жолдың жиегіне түсіп кетті. Оны жол тазалап келе жатқанда артынан колонна келе жатыр. Ана тазалап келе жатқан техниканың артынан жүріп өтеміз деп. Сөйтіп олар екінші қатарды жауып тастады. Сөйтіп кептеліп қалған көліктер қатары 3 шақырымға созылған. Осылайша 230 түрлі техника, 700-ге жуық адам қар құрсауында қалып қойған. Біраз жолаушы сол жердегі жағдайды телефонға түсіріп, желіге жариялап отырды. Жеңіл мәшинелер көмілік болды. Автобустың міне соляркасы бітіп жаңа айналып кеткен шоферлер айтып жүгіріп жүріп шелектеп кішкене солярка құйып қойды, сонымен жылынып отырмыз. Жағдай қиын, кішкентай балалар жылап жатыр. Мына МЧС-ы қайда, телевизордан көргенде әйбет, мында көре алмай отырмыз. 24 сағат болды, көмек сұраймыз. Жолаушыларды құтқару үшін Өскеменнен, Үржар, Аягөз және Жарма ауданынан арнайы техника жіберілді. Облыс орталығында арнайы штаб құрылды. Кеше түн ортасына дейін Таскескен ауылына 312 адам жеткізілді. Көлігін тастауға келіспегендерге су, ыстық тамақ және жанармай апарылған. Когда первые у нас приехали спасатели с Үржара? Үржардан құтқарушылар келгенде көп адам эвакуациядан бас тартты. Біздің мамандар жол талғамайтын техникамен барған. Жолаушылардың дәл қасына жете алмаса да, біраз жаяу жүріп сол техникамен қауіпсіз жерге кетіп қалуға болар еді. Ескертуді елемей жолға шығып кеткендердің көбі аурухана, мектеп тәрізді әлеуметтік нысандарға эвакуацияланса, 60-қа жуық адамды Таскескен тұрғындары өз үйіне қондырған. Соңғы мәлімет бойынша бүгін жол ашылып, көлік қозғалысы қайта жанданды. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов,
Қазақстан ұлттық телеарнасы. Батыс пен шығыста осылай ақ түтек болып жатқанымен Шымкентте бәйшешек гүлдеп, ал Астанада қар еріп жатыр. Қаңтар айында күн райының осылай құбылуына не себеп? Ғалымдар мұның бәріне адамзаттың өзі кінәлі дейді. Яғни жаһандық жылыну процесіне біздің табиғатты аяламай ауаға көмір қышқыл газын шамадан тыс шығаруымыз себеп. Бұл мәселені шешу үшін мамандар дүниенің төрт бұрышында түрлі басқосу өткізіп, әлем лидерлері климат мәселесін талқылап келеді. Алайда әзірге еш өзгеріс жоқ. Осы ғаламдық құбылыстың біздің елге әсері қандай, Фариза Мұсағызы зерттеп көрді. Бүгін қаңтардың 21-і сағат кешкі 6 болып қалды, ал сырттағы ауа температурасы 3 градус суықты көрсетіп тұр. Қазгидрометтің мәлімдеуінше, бұл өңірде осындай уақытта мұндай температура соңғы 5 жылда болмаған екен. Ал климатологтардың ақпараты бойынша, соңғы 10 жылда Қазақстанда жылдың 4 мезгілінде ең жоғары температура тіркелген екен. Біріккен ұлттар ұйымының зерттеулеріне қарағанда Қазақстанда әр 10 жыл сайын ауа температурасы 1,8 градус Цельсиге көтеріліп отыр. Ғалымдар климаттың жылынуына кінәлі адамзаттың өзі дейді. Оған себеп ауаға көмір қышқыл газының көп мөлшерде таралуы. Ауаны ластайтын көмір қышқыл газы ол егер көп болса, озон қабығы жұқаратты, озон қабығы жұқарғаннан кейін күн сәулесі, ультрафиолет сәулелер жер бетіне жеткеннен кейін оның барлығы адамға, ағзасына, мысалға жан жануарларға, өсімдіктерге зияны көп. Күннің ысуынан Қазақстанда ең көп зардап шегетіні агроөнеркәсіп саласы. Географ ғалым Сәулет Секенов осы мәселені 4 жылдан бері зерттеп келеді. Оның айтуынша, жаһандық жылынумен күреспесек, Қазақстандағы бидай өнімі 2050 жылға дейін 40%-ға дейін түсіп кетеді. Внутри сельскохозяйственного сектора применять методы адаптации, да, к изменению климата. Жаһандық жылыну әсіресе ауыл шаруашылығына қатты әсер етіп жатыр. Онымен күресу үшін бидайдың басқа түрін егу, жер жыртудың өзге әдістерін енгізу, жылыжайларды көптеп салу сынды тәсілдерге көшу керек. Методологическая основа для ведения зернового хозяйства. Жаһандық жылынуды жеңу үшін 2030 жылға қарай көмір қышқыл газының таралуын 45%-ға азайту қажет болып тұр. Ғалымдар осыны мақсат етеді. Олай болмаған жағдайда әлемді қуаңшылық пен өрт жайлап, мұздықтардың еруі мен су тасқыны сияқты табиғи апаттардан құтылу екіталай болмақ. Париж келісіміне қол қойғандықтан Қазақстанда мойнына үлкен жауапкершілік талды. Яғни 2020 жылға дейін парниктік газдардың таралуын 15%-ға дейін азайтуымыз қажет. Фариза Мұсақызы, Жасұлан Жақсай, Еркінжан Керімжан, ұлттық арна. Сонымен алдағы 3 күнде еліміздің барлық аумағында ауа райы тұрақсыз болады. Қазгидромет осындай болжам жасап отыр. Солтүстік және шығыс өңірлерде қар жауып боран болады. Ал оңтүстіктегі облыстарда қар араласқан жаңбыр жауады. Ауаның температурасы жылдағы нормадан біршама жоғары, яғни жылы. Тек еліміздің батыс өңірлерінде ғана суық ауа массасының енуіне байланысты аяз болады. Кей жерлерінде ауаның температурасы түнде минус 30 градусқа дейін түсуі мүмкін. Күн райының қолайсыздығына байланысты тағы бір бейне материал қолымызға келіп түсті. Батыс Қазақстан облысында да шалғай ауылдар қар құрсауында қалды. Әсіресе 500 шақырым қашықтықтағы Жәнібек ауданының 5 елді мекенімен қыстақтарына жол жабық. Республикалық маңыздағы жолдарда қардан аршылып үлгірмей жатыр. Журналист Ардақ Мұратқызы осы материалды зерделеп көрді, осыны сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Бұл материал қазір дайындалу үстінде, хабарымыздың барысында назарларыңызға ұсынатын боламыз. Қазақстан азаматтарын Сириядан алып келуге байланысты гуманитарлық операция жалғасады. Бұл туралы Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров айтты. Бұған дейін Жусан операциясы кезінде елге 47 Қазақстан азаматы әкелінген еді. Ресми өкіл бұл операцияның бастамасы ғана, ол әлі жалғасады деп мәлімдеді. Сыртқы істер министрлігі мен құқық қорғау органдарының бірлескен гуманитарлық шарасы 6 қаңтарда жүргізілген болатын. Операция шеңберінде 47 азамат Қазақстанға жеткізілді, оның 30-ы кішкентай бала, жастары бірден 5-ке дейін, оның көбісі Сирияның аумағында туылған.
Сондықтан бұл операцияның басы ғана деп айтамыз, бұл операция әлі жалғасады. Бірақ мән жағдайын толық айта алмаймыз, өйткені бұл операцияның көмектесуге бізге халықаралық ұйымдар мен халықаралық серіктестеріміз көмектесіп келе жатыр. Израиль әскері Иранның Сириядағы позицияларына соққы берді. Еврей мемлекетінің авиациясы өткен түнде Ислам Республикасының Құддыс элиталық күштері мен Сирияның әуе қорғанысы жүйесін нысанаға алған. Дегенмен Араб Республикасының армиясы Израиль ракеталарының көбін құлатқанын мәлімдеді. Бақылаушылар болса, Израильдің Сирия үкіметіне жақтас 11 содырды мерт қылғанын хабарлайды. Бұл операцияның басталуына Иранның Сирия территориясынан Израиль жаулап алған Голан жотасына зымыран жіберуі себепші. Ол ракетаны Израиль атып түсіргенін жариялады. Айта кетсек, Израильдің ескі жауы Иран президент Башар Асадты қолдау үшін соңғы жылдары Сирияға мыңдаған жауынгер мен офицер жіберді. Мәскеуде сан мың адам шеруге шығып, Курил аралдарын Жапонияға қайтаруға қарсылық білдірді. Бұл территорияларды Кеңес одағы екінші дүниежүзілік соғыстың соңғы күндері басып алғаны белгілі. Айта кетсек, ертең Мәскеуге Жапония премьер-министрі Синдзо Абэ барып, президент Владимир Путинмен кездеседі. Дегенмен Кремльдің мәлімдеуінше алдағы келіссөздерде Курилге Ресейдің иелігі туралы мәселе талқыланбайды. Курил Ресейдің жері, оны Жапонияға беру сатқындық дейді демонстранттар. Алайда Токио даулы аралдарды солтүстік территориялар деп атап, оларды күндердің күнінде өзіне қайтарудан үмітті. Қытай экономикасы өткен жылы 6,6% ғана өсіп, 1990 жылдан бергі ең төменгі көрсеткішті байқатты. Бұны бүгін осы елдің мемлекеттік статистикалық басқармасының басшысы Нин Цзидже мәлімдеді. Жалпы ішкі өнім өсімінің баяулауына ішкі сұраныстың төмендігі және ақш жариялаған тарифтер себепші болуы мүмкін. Кейбір бақылаушылардың болжамынша, биыл Қытай экономикасы 6,3%-ға дейін баяулауы мүмкін. Ресми Бейжің күрт құлдырауға жол бермеу үшін сұранысты арттыру, құрылыс жобаларын жеделдету, салықты төмендету шараларын қолға алып жатыр. Әлемнің автосүйер қауымы Бельгияға ағылып жатыр. Ел астанасы Брюссельде дәстүрлі автокөрме ашылды. Осымен 97-ші рет өткізіліп отырған автошоуға әйгілі концерндер соңғы үлгідегі темір тұлпарларын қойған. Жайдақ, жол талғамайтын, спорттық үлгідегіден бөлек, электрлі, гибридті көліктерінде түр-түрі жұрт назарында. Автоиндустриядағы соңғы жаңалықты Нұрсұлу Қасымнан білейік. Көрмеде тұсау кесілген су жаңа көліктің бірі осы BMW 8 Cabrio. 100 шақырымға 10 литр жағармай жұмсайды. Қажет болған жағдайда төбесі 15 секундта ашылып жабылады. Биыл шыққан BMW X7 екеуінің басты ерекшелігі соңғы үлгідегі ақпараттық технологиямен жабдықталған. Яғни ақылды көмекші қай жерде бос автотұрақ бар екенін айтып, жолда қауіпсіздікті барынша қамтамасыз етеді. Тіпті шаршасаңыз, рөлді автоматты түрде көмекші басқарады. Немістердің басты бәсекелесі жапондық Toyota гибридті көліктермен мақтанды. Біз бүгін Toyota Corolla TS көлігін ұсынып отырмыз. Бұл гибрид моторлы қозғалтқыш көлемі 2 литрлік көлік. Батареясына 15 жылға кепілдік беріледі. Сондай-ақ Prius пен RAV4 биылғы үлгілер. Бұлар да өте үнемді. Гибрид болғандықтан қоршаған ортаны ластамайды. Содан болар сұраныс көп. Биыл Бельгияның өзінде 58% гибрид көлік саттық. Биылғы жылдың тағы бір жаңалығы мына Porsche 911. Дизайнерлер мұның сыртқы пішінін 50-60 жылдардағы ретро үлгіге ұқсатып жасапты. Бұл соңғы шыққан автокарлардың ішіндегі ең мақтысы. Сағатына 308 шақырым жылдамдықпен жүруге қауқарлы. Бастапқы бағасы 124 мың евро, сатылымға осы жылдың ортасында шығарылады. 110 мың шаршы метр аумаққа созылған көрмеге негізінен 70-тен астам брендтің көліктері қойылған. Сапасы, дизайны жағынан темір тұлпарлар бірінен бір өтеді. Көлік индустриясы қалай дамыған көру үшін жылда осы көрмеге арнайы келем. Биыл көбісі жаңа технологияны енгізуге тырысыпты. Бағалар сапасына сай. Қазір көбісі дизельден бензинге көшіп жатыр. Электрокарлардың заманында алыс емес. Сол үшін мен бір рет шығынданып, бірден Tesla алғым келеді. Көрмедегі ең әдемі, ең қымбат көліктер осы залда. Оны көруге көппен бірге Бельгия ханзадасы Лоранда келді. Жалпы мұнда автомобильдердің ең арзаны 14 мың, қымбаты 1,5 миллион евро тұрады. Бірақ қалтасы қалың еуропалықтардың өзі қазір мейлінше шағын үнемді көлікке көшіп жатыр.
бірі көлік салығы, дизель қымбат десе, енді бірі қоршаған ортаны ластағысы келмейді. Ұйымдастырушылар 10 күнге созылатын көрмені 500 мың адам тамашалайды деп отыр. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Брюссель, Бельгия. Батыс Қазақстандағы қолайсыз күн райы туралы материал эфирге дайын болды. Назарларыңызға ұсынамыз. Ағуа елді мекені Жәнібек районы. Емшеніс жоқ, тазалайтын көлік жоқ, бірге жігіттер жұмыс істеп жатыр. Ауыл азаматтары қалыңғарды өз күшімен аршыған. Бұл бейнежазбадан кейін жол бір рет күрелген, содан кейін техника ізін салмапты. Біз қазір облыс орталығы Оралдан 500 шақырым қашықтықтағы Ағуба ауылының маңында тұрмыз. Мінекей өздеріңіз көріп тұрғандай біздің жол таламайтын көліктің өзі жер бауырлап тұралап қалды. Айналаның бәрі күртік қар, жол мүлдем тазаланбаған. Әсіресе республикалық тас жолға дейінгі осы ауылдан 23 шақырым жол мүлдем аршылмаған. Осылайша ағубалықтар қыс бойына қалың қардың әлегін, жолдың азабын тартып отыр. Биылғы қаңтар Шалғайдағы ағайынға қиын соғып тұр. Қыс ерте түсіп, қар қалың жауды. Әсіресе науқас адамдарды аудан орталығына жеткізу мұң. Біздер енді мына қақарлы қыстың салдарынан кешегіде жыл басында кішкене қиындық көріп қалдық. Қардың қалыңдығынан ауруларымызды жеткізе алмай. Сұргөл елді мекенінде 6 айлық сәбиім бар. Оған әлі жете алған жоқпын. Жәнібек ауданында 20-ға жуық ауыл, 105 қыстақ бар. Аудан жолына жауапты мердігер мекеме барлық жолды тазалап үлгермейді. Небәрі 3 ақ техникасы бар. Биыл Жәнібек ауданында 90 айынан бастап қар қалың түсті. Ауданда боран жүріп тұр. Осы қиындықтарға байланысты ашылған жолдар қайта-қайта жабылып, жол қатынасына қиындықтар тудырып отыр. Қардың қалың түсуі барлық елді мекендерде бір уақытта қар жамылғысының қалың болуы техника жетіспеушілігін туғызып отыр. Ауыл аймақтағы жол түгілі Касталовка, Жәнібек, Ресей шекарасына дейінгі республикалық маңыздағы жолдың өзі уақытылы тазаланбайды. Касталов, Жәнібек ортасы деген әрқашанда жолды басып техникаларға жүру өте қиын болып жатыр. Жолда қалып қонып та жатырқ. Мына енді жол тазаланбай жатыр. Тазаланса да үлгірмей жатыр. Тереңгүлден әрі қарай аршылмайды. Біздерге ашитын жоқ, білмеймін, Жәнібек. Облысқа өгей ме әйтеуір дейді. Біздер алтпай береміз әр жағында. Ағубадан бөлек Борсы, Талов, Жақсыбай, Қамысты ауылдарында да жағдай қиын. Халықтың талабы біреу ғана: жол уақытылы тазаланса. Қыстың қаһары әлі қайтқан жоқ. Өңірде бұрқасын, көктайғақ болатын жайлы тағы да ескерту түсті. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысынан. Шығыстағы Берел қорық мұражайына келушілердің саны күрт артты. Ашық аспан астындағы тарихи мәдени орынға қызығушылардың қатары бір жазда 13 мыңға жеткен. Бұл 2 жыл бұрынғы көрсеткішпен салыстырғанда 10 есеге көп. Сырттан келетін туристердің де легі еселеп артыпты. Естеріңізге салайық, мұражайдың ғимараты толық жөндеуден өткен болатын. Сонымен қатар, былтыр өңірде тағы бір алтын адам табылып, қазақ тарихы сақ дәуірінің мұрасымен толыққан еді. Қазір оны Ресейдің реставратор ғалымдары қолға алып, зерттеп, зерделеп жатыр. Жәдігерден 14 мыңға жуық алтын бұйымдар шыққан. Бүгін осы саланың мамандары былтырғы жылғы атқарылған жұмыстарын баяндады. 2018 жылы осы қорғанды орнына келтірдік. Мәдениет министрлігінің көмегінің арқасында, бөлінген қаржының арқасында 2 жылдың ішінде музей де орнына келді. Содан кейінгі бір жақсылық, мына ішіндегі аттардың бәрі өз қалпында, өзінің дәрежесінде патшаның тағына шейін барлығы өз қалпына келді. Бұл республиканың дәрежесіндегі, жалпы айта бергендегі түркі әлеміндегі үлкен бір мына ашылған аспан астындағы музейлердің ең бір жақсылықтың бірі деп білемін. Я беделі артқан Берел қорығы жайлы студияда ары қарай сөз болады. Саламат Омашқа сөз бермес бұрын қадірлі қонағымызға бір сауал. Зинолаға қош келдіңіз. Бұл елімізде табылған нешінші алтын адам? Жалпыда алтын адамдардың саны көбейіп бара жатыр. Бұл жақсы. Ал енді тоналмаған
екінші алтын адам деп айтуға болады. Бірінші 1969 жылы Есік обасынан табылған алтын, екіншісі мінекі Тарбағатай өңірден шыққан елеке сазындағы алтын адам деп айтуға болады. Жақсы, рахмет аға. Саламат, енді қалған сауал өзіңнен. Рахмет, қымбат кеш жарық, құрметті көрермен. Сонымен біздің студиямыздың қонағы тарих ғылымдарының докторы профессор Зейнолла Самашев. Зейнолла мырза, қош келдіңіз студиямызға. Біз әңгімемізді ары қарай жалғастырайық. Енді біз берел, елеке сазы туралы айтып жатырмыз. Жаңа алтын адам дейді. Мына дала амазонкасы деген бір атқа ие болған таптыңыздар сіздің. Осы Тарбағатайдағы жалпы археологиялық жұмыстарыңызды біз жақсы білеміз. Енді ол өңірдің өзін, Алтай өңірін түрк әлемінің алтын бесігі деп жатамыз ғой. Осы Алтай өңірі бар, басқа аймақтар бар. Қазақстан жері қаншалықты зерттелді? Құнды жәдігерлер әлі де табылуы мүмкін ба осындай? Табылуы мүмкін, өйткені Қазақтың кең даласы енді бірыңғай түгел бір қалыпты зерттелді деп айтуға болмайтын. Ал оңтүстік өңірде археологиялық қазба жұмыстары дәстүрлі ондаған жылдар бойы жалғасып келе жатыр. Солтүстік жақта баяу жүріп келе жатыр, батыста баяу деген сияқты, шығыста біркелкі жүріп жатыр. Сондықтан дағы енді көптеген біздің көне ортағасырлық тарихымызға байланысты жәдігерлер, көп тарихи деректер қазба жұмыстарының нәтижесінде табылып қалуы мүмкін. Ең қарқынды жұмыс жүріп жатқан аймақ қазіргі таңда оңтүстік Қазақстан деп айтуға болады, содан кейін шығыс Қазақстан. Түсінікті. Енді мына біз енді сіздің енді өзіңіздің салаңыз осыған жақын болғаннан кейін анау Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында өзі сіздің салаңызға қатысты көптеген әңгімелер, дүниелер айтылды, оны жақсы білеміз. Сонда мына технологиялық жаңалықтар, металлургия, мына мәдени жетістіктердің бәрі бізге сырттан келген жоқ, осы өзіміздің даламыздан, осы жерден шыққан деген мәселе бар. Осыған енді тарихшы археолог ретінде сіздің пікіріңіз, көзқарасыңыз. Жалпы бұл өткенді дәріптеп сол халқымыздың, еліміздің болашағын бағдарлау үшін жасалған шара ғой бұл, бұл мақала. Сондықтан дағы бұл болашағы мол, сонан кейін амбициясы бар мемлекет, халықтың өткені дағы мықты зор болу керек. Сондықтан дағы біз осы қазақ халқының жай халық емес, бір тектілігін көрсетудің бір жолдары ғой өткендегі. Бұл адамзат тарихына қандай үлес қосты біздің ата бабаларымыз. Солардың ішінде елбасының мақаласында барлығын басынан бастап жіктеп айтып берді ғой. Атты үйретуден бастап, содан кейін аң істелі, содан кейін оның алдында көне металлургия менен тау-кен ісі, содан кейін аң істелі, алтын адамдар, басқа нәрселер. Осылардың барлығы біздің ата бабаларымыздың, қазақ халқының тікелей аталарының әлемдік тарихы, әлемдік мәдениетке қосқан үлестері. Сондықтан дағы біз өткеніміз мықты, болашағымыздағы зор халқы екенімізді осындай жаһандану заманында көрсетуіміз керек. Осының айналасында негізгі шаралар жүргізілуге тиісті деп ойлаймын мен өзім. Енді сіздің археологиялық зерттеулеріңізден осы табылып жатқан жәдігерлер көбінесе қай дәуірдеге жатады? Біз анау шығыс Қазақстан өңірінде ерте сақ дәуірінің ескерткіштерін зерттеуді бастадық. Анау Тарбағатайда ежелгі ерте сақтар 8-7 ғасырлар біздің ерамызға дейінгі, берелдегілер енді 4-3 ғасырлар менен. Мына жаңа алтын адам сол ғасырға жата ма? Жаңа алтын ерте сақ дәуіріне жатады, 8-7 ғасырларға біздің заманымызға дейінгі. Содан кейін анау орта ғасырлардың алғашқы кезеңі сәмби жужан кезеңдері дейміз. Сондай кезеңдерден бір керемет материалдар шығып жатыр берел қорымынан, сақтардан басқа. Елеке сазы туралы ол жақтан қандай жерде? Елеке сазы сол керемет үлкен жаңа ашылған ескерткіш. Соныңдағы зерттеулерді тыңғылықты осылай жүргізе беретін болсақ, пәнаралық зерттеулер әдісін пайдаланып, бұл енді біздің тарихымызға әсіресе сол сақтар мәдениетінің қалыптасу кезеңі, соның ең алғашқы кезеңдері, содан кейін оның бұлай жалпы Евразия кеңістігіндегі сол ерте темір дәуірінде өмір сүрген халықтарға қосқан әсері деген сияқты көптеген мәселелерді зерттеуге жаңа материалдарды береді.
Енді Зейнолла Самашұлы, осы біз айтып отырған мақалада айтылған дүниелердің ішінде қоғамда бұрын аса қатты мән беріле бермейтін, көп айтыла бермейтін қандай мәселені айтар едіңіз? Сіз үшін маңыздысы өндіріс мәселесі, көне өндірісі, көне технология және дағы қола дәуіріндегі металлургия мен тау-кен істері, содан кейін соның негізінде жасалған өндіріс бұйымдары, солардың арқасында басқа халықтарменен, басқа Евразия кеңістігіндегі халықтарменен қарым-қатынаса, евразиялық коммуникация дейді, осыларды дамытуға көп себебін тигізген өндіріс орындары, өндіріс орталықтары. Зейнолла Самашұлы, енді мына берелді айтып жатырмыз, қазір қандай жұмыстар атқарып жатыр, болашақ жоспарларыңыз қандай осыған байланысты, археологиялық жұмыстарға байланысты? Енді берелге келетін болсақ, бұнда қазба жұмыстары кішкентай саябырлады, сол тоқтату керек біраз уақыттан кейін, содан кейін барып тұрып оны енді музейлендіру, сол музейлік инфраструктураны дамытуға негізгі көңілді соған бөлу керек деп жатырмыз. Ал енді осындай жұмыстары қарқынды басталды. Қашан басталады енді ол жақтағы жұмыстар? Ондай жұмыстар басталып кетті, одан ары қарай дамыта береміз. Енді сол қазылған қорғандардың барлығын қайтадан қалпына келтіріп, туризм саласын дамыту, содан кейін басқа да көптеген соған байланысты жалпы музейлік инфраструктураны дамыту жөнінде көптеген жобалар бар, соларды жүзеге асырамыз. Оны енді жергілікті әкімшілікпенен бірге мәдениет және спорт министрлігі солардың барлығы бірігіп отырып, үлкен бір жобалар жасап жатыр, соны жүзеге асыруға тиістіміз. Зейнолла Самашұлы, соңғы бір сұрағым бар, тағы да мынаны айта кетсек. Осы бізге сол мақаладағы нақты тапсырмалардың бірі ретінде мына архив 2025 деген бағдарламаны ұсынды. Енді осыны жасау барысында тарихшы ретінде айтыңызшы, қандай мәселелерге ең алдымен көңіл бөлген жөн? Енді біздің жазба деректерге келетін болса, көбісі мына Ресейдің архивтері менен Қытайдың архивтерінде ғой. Соларды дұрыстап алып, көшірмесін жасап, соларды сұрыптап, соларды талдау мәселесі, оған ол қыруар жұмыс, оған мамандар да керек, оған енді үлкен басқадағы ұйымдастыру шаралары керек. Ал енді мынау археологиялық мәселелерге келетін болсақ, Ресейдің басқа елдердің музейлерінде көптеген осы қазақ топырағынан шыққан құндылықтар бар. Солардың барлығын зерттеп, енді оларды осында келуі мүмкін емес, бірақ та соларды зерттеп, солардың үлкен альбомдар жасап, каталогтар жасап, реестрлер жасап, соларды осы жобаға қосу керек. Иә, соны өзіміздің халыққа, басқа елдерге соны таныта білуіміз керек. Рахмет, Зейнолла Самашұлы, уақытыңызды бөліп студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге сізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, бүгін бізде студияда қонақта болған тарих ғылымдарының докторы профессор Зейнолла Самашұлы. Ал мен сөз кезегім әріптесіме беремін. Қымбат, сөз сізде. Рахмет, ақпаратымызды ары қарай жалғастырамыз. Мәскеу қаласында кинорежиссер Рүстем Абдрашевтің «Қазақ хандығы алмас қылыш» деп аталатын кинофильмінің арнайы көрсетілімі өтті. Третьяков галереясында ұйымдастырылған шараға Рүстем Абдрашевтің өзі және туындының продюсері Арман Әсеновте қатысты. Фильмді Ресей астанасында оқып жатқан қазақстандық студенттер, қазақ диаспорасының өкілдері және қарапайым Мәскеу тұрғындары тамашалады. Қазақ хандығының құрылу тарихын баяндайтын бұл көркем туынды шет мемлекеттердің ішінде Ресейде алғаш болып көрермен назарына ұсынылды. Бұл фильм қазақтың тарихы қандай, қазақта мемлекеттілік болды ма, жоқ па деген сұрақтарға тарихи деректердің негізінде жауап береді. Сондықтан Рүстем Абдрашевтің пікірінше, киноленттаны Қазақстанда ғана емес, шет елдерде де көрсетудің маңызы зор. Қазірдің өзінде бұл фильмнің сериалдық нұсқасын сатып алуға көптеген елдер ниет білдіріп отыр. Осы жақын арада екінші маусымды түсіріп біттік. Соның негізінде екінші фильм «Қазақ хандығы алтын тақ» фильмі бітті. Жуық арада тұсаукесері болмақ, халыққа жол тартпақ. Сол наурызға таман осы екінші маусымның сериалдық нұсқасы да дүниеге келмек. Дүйсенбінің ақпараты осы. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман есен жүздесейік.